Жігіттер қыздар, барлықтарыңызға сәлем. Бүгін біз тригонометриялық теңсіздіктерді шығаратын боламыз, иә. Жалпы тригонометриялық теңсіздіктерді шығару үшін, иә, бізге мында оң жақта не керек болады? Бір үлгі керек болады. Мысалы, мынау біздің сфералық координаталық жүйесі болсын, иә. Бізге егер бірінші ширек керек болса, альфа дейміз. Екінші ширек керек болса, пи минус альфа дейміз. Үшінші ширек керек болса, пи плюс альфа дейміз. Төртінші ширек керек болса, минус альфа дейміз. Да? Енді біз не істейміз? Бірінші, бір тригонометриялық теңсіздікті шығарып үйреніп алайық. Мысалы, синустан бастайық, үлкен 2-ден 1 болсын, иә? Мысалы, синус x үлкен 2-ден 1-ден. Альфа деп атқанымыз, мынау альфа деп атқанымыз. Мына оң жақта тұрған бұрыш. Осы бізде альфа. 2-ден 1 деген синуста 30 градус емес па, иә? Альфа тең пи бөліп 6 деп жазып қоямыз. Енді синус дей ма? Синустың таңбаларын саламыз. Мінекей, шеңбер, синустың таңбаларын саламыз. Плюс, плюс, минус, минус. Солай емес па? Берілгенде просто синус болса, синустың таңбаларын саламыз. Енді 2-ден 1-дің алды плюс. Алдында ішінен шығу, значит, плюс. Значит, маған плюстар керек деген сөз. Мына плюстан бір нүкте, мына плюстан бір нүкте. Ал енді мына екеуі бізде мына екеуіне сәйкес. Түсініп отырмыз ба? Демек, мына жерге альфаның өзін жазады екен. То есть, мында альфа деп тұр ғой, ана үлгіде. Значит, пи бөлу 6-ны осында жазам деген сөз. Міне, альфаны әкеліп мында жазып қойдым. Енді, ал мына жерге мен, мына жерді табу үшін, ол пи минус альфа екен. Пи-дан азайтам пи бөлу 6-ны. Ну, бірінші осы азайтып көрсетем, бірақ кейін 6 пи-ді ортақ бөлімге береміз, е, бетіп. 6 пи-дан пи-ді азайтсақ, 5 пи бөлу 6 қалады. Сонда 5 пи бөлу 6 деп бірден жазайық, бетіп. Түсінік па бұны? Пи-дан алып тастадым жаңа альфаны. Енді осы екі нүктені қосу керек былай. Енді үлкен десе, осы нүктенің үсті керек па, әлде асты керек па, соған қараймыз. Үлкен деп тұр ғой, демек үсті керек деген сөз. Үстін штрихтаймыз былай. Боялған жерден сағат тіліне қарсы стрелка жүргіземіз. Стрелка үлкен болу керек. Жаттап алыңыздар, осыны жазып алыңыздар. Стрелка үлкен болу керек. То есть, стрелка келіп тұрған градус менде 5 пи бөлу 6. Ал 5 пи бөлу 6 деген мына бастапқы пи бөлу 6-тан үлкен ба? Үлкен. Значит, ештеңе жасамаймын. Жауабын жазып қоямын. Пи бөлу 6 плюс 2 пи-н. Мінекей. Бірінші мынадан бастаймын. Ал стрелканы всегда екінші жазам. Нүкте тұр. 5 пи бөлу 6 плюс 2 пи-н. 2 пи-н жазам, мен синус пен косинус болса. Сол кезде 2 пи-н жазам. Иә? Енді мынаған кеттік. Синус x үлкен түбір асты 2 бөлу 2 болсын. Иә? Синус деп тұр ғой. Демек, синустың таңбаларын салудан бастаймыз. Шеңбер сақпаймыз. Синустың таңбалары плюс, плюс, минус, минус. Е? Түбір асты 2 бөлу 2-нің алды плюс қой, алдында плюс тұр. Плюстардан нүкте керек деп айтып қоямын. Түбір асты 2 бөлу 2 деген бұл 45 градус. Пи бөлінген 4 бұл. Демек, бірінші ширекте сразу альфаның өзін алам, пи бөлу 4 деп жазам. Ал мына екінші ширекте мен пи-дан алу керекпін пи бөлу 4-ті. Сонда 3 пи бөлу 4. Или былай жаттап алыңыздар. Мына жерге керек болса, астынан біреуге аз болып тұрады, үсті сіде аз болып тұрады. 6 болса, үсті 5. 4 болса, үсті 3. Біреуге аз болып тұрады. Осы екіншіні қосамыз. Үлкен десе, осы қосылғанның үсті керек деген сөз. Үстін бояймыз. Бай. Боялған жерден сағат тіліне қарсы стрелка жүргіземіз. Стрелка келіп тұрған градус, мынау үлкен болу керек. Мына градус үлкен болу керек. Ал 3 пи бөлу 4, пи бөлу 4-тен үлкен. Демек, ответін жаза береміз. Пи бөлу 4, ответті басқаша да жазуға болады былай. Қараңыздар. Кіші x, то есть мында аргументте не тұр, соны мында жазамыз. Потом кіші дейміз да, мынаны береміз. 3 пи бөлу 4 плюс 2 пи n. Осылай да жазуға болады. Немесе мына түрде жазуға да болады, жақшамен. Синус үлкенін қарастырдық. Негізі түбір асы 3 бөлу 3 болса, онда 60-ты қоямыз мында. Пи бөлінген. Пи бөлінген 3 дейміз, онда 2 пи бөлу 3 болады мында. Бәрі осы жауап. Енді давайте кішісін көрейік. Иә? Кішісін көрейік. Мысалы, синус x кіші 2-ден 1-ден. Осыны көрейік.
Синус деді ма? Таңбаларын салып қоямыз синусты. Синустың таңбалары. 2-ден 1-дің алды, 2-ден 1-дің алды плюс қо. Демек, маған плюстар керек. Мына жер керек, және мына жер керек. 2-ден 1 деген ол альфа 30 градус, пи бөлі 6. То есть, екен қосам бейтіп. Мына жер керек болса, 1-ден альфа керек екен бізге. То есть, мына альфана келенде сразу ойым, пи бөлі 6 деп. Ал мына жер керек болса, пи-дан азайтып алу керек екен альфаны. Пи-дан пи бөлі 6-ны азайтам, сонда 5 пи бөлі 6 деген сан қалады. Енді кіші десе, неге кіші десе, осының асты керек деген сөз. Астын бояйын былай. Жаңа үстін бояйдық қой, үлкен дегенде. Мында қазір астын бояймыз. Боялған жерден сағат тіліне қарсы стрелка керек. Мысалы, сағат бізде былай малады ғой бетіп, мысалы, 6, 7, 8, 9 бетіп, бетіп кетеді ғой. А мен кер бағытта жасайын былай. Енді есімізде ма, стрелка келіп тұрған градус үлкен болу керек, мына стрелкасымен бірге. Ал пи бөлі 6 деген 5 пи бөлі 6-тан үлкен ба? Үлкен емес. 5 пи бөлі 6 үлкен. Значит, мынау үлкен болып бәрін құртып тұр ғой. Содан 5 пи бөлі 6-тан 2 пиді алып тастасақ болады. Иә? Мысалы, 6-ны беремін. 5 пидан азайтам 6 2 12 пи бөлінген 6 дейміз. Қайсысы үлкен болып құртып тұр? Содан 2 пиді алып тастау керек. Сонда 5-тен 12-ні алсам минус 7 пи бөлінген 6 болады. Значит, мен мында 5 пи бөлі 6 емес, мен мынандай бұршалам деген сөз. Минус 7 пи бөлі 6 деген бұршалам. Енді пи бөлі 6 деген минус 7 пи бөлі 6-тан үлкен ба? Оң сан әрқашанда теріс саннан үлкен. Сондықтан дұрыс бәрі. Енді жауапты жазамыз. Минус 7 пи бөлі 6 бірінші, стрелканы екінші жазамыз. Бірінші мына бастапқысын жазамыз. Плюс 2 пи ен. Потом пи бөлі 6 плюс 2 пи ен. Мінекей. Енді синус х кіші болсын, түбір асты 3 бөлі 2. Бұл жерде бізде альфа 60 градусқа тең. Пи бөлінген 3. Синус дейді ма? Синустың таңбаларын саламыз. Плюс, плюс, минус, минус. Мінекей. Түбір асты бөлі 2-нің алды плюс қой, алдында ештеңе жоқ бұрыстар. Плюс болса, значит, плюстар керек деген сөз. Қазір минустарды бөлек қарастырамыз. Мында альфа деп тұрса, значит, мындағы альфаны сразу қою керек. Пи бөлі 3. Ал мына жер, пи-дан азайту керек пи бөлі 3-ті. Сонда 2 пи бөлі 3 қалады. Қосамыз. Енді кіші десе, осының асты керек деген сөз. Астын бояйын, жігіттер қыздар. Боялған жерден сағат тіліне қарсы жүргізген стрелка жүргізу керек. Сағат тіліне қарсы болу керек. Именно боялған жерден. Бағана просто бізде үсті боялды да, из этого үстінен жасадым. Асты боялса, астынан жасаймыз. Оң жақ боялса, оң жақтан, сол жақ боялса, сол жақтан дегендей. Бізде енді стрелка үлкен болу керек. Қараңыздар, стрелка келіп тұрған градусты қоршақ қояйық. Осы градус үлкен болу керек. Ал пи бөлі 3, 2 пи бөлі 3-тен үлкен ба? Үлкен емес. Онда мынадан 2 пиді алып тастаймыз. 2 пи бөлі 3, осы құртып тұр ғой үлкен болып. Содан 2 пиді алып тастаймыз. Сонда 3-ті беремін, 2 үшін 6, 2-ден 6-ден айтсақ, минус 4 пи бөлі 3 қалады. По идее, мынадан 2 пиді азайтпай, мынаған 2 пиді қоссақ болады. Просто қосатын болсақ, біз просто центрден алыстап кетеміз. Мысалы, мынау 120, а мынау онда 120-ға, 60-ға 360 болсақ, 420 болып кетеді деген сияқты. Центрден алыстап кетеміз. В основном центрге жақын градустар болады, сондықтан в основном азайтады. А егер азайтқанда шықпаса, мысалы, қазір мен жауабын жазайын, минус 4 пи бөлі 3, плюс 2 пи ен, кіші х, ол кіші, там, пи бөлі 3, плюс 2 пи ен. Мысалы, сіздер осындай жауап шығардыңыздар, бұндай жауап жоқ. Онда не істейміз? Просто автор 2 пиді азайтқан жоқ ол біз сияқты. А может, ол 2 пиді қосуы мүмкін. Ал біз енді 2 пиді қосып, қайттан шығарып отпаймыз ол. Біз бетеміз. N тең 1 дейміз. И екеуіне де 2 пиді қосып саймыз. Мысалы, мынаған 2 пиді қосам. 3 болады да 2 үшін 6 қой, 6 пидан 4 пи жазсам, 2 пи бөлі 3 и периодты көшіріп қоямын. Кіші х, сол кіші. Мынаған да 3-ті ортақ бөлінгеніміз, 6-ға 1 болсам, 7 пи бөлі 3 плюс 2 пи. Ал егер бұндай градус жоқ болса, онда n тең минус 1 дейсіздер да, наоборот, минус 1 кесе 2 пиді алып тастайсыздар екеуінен де. Иә? Солай жасайсыздар. Наоборот, екеуіне 2 пиді қосуға болады, екеуінен 2 пиді азайтып тастауға болады. Бірақ екеуінен де азайту керек кейін жауапта.
Ал стрелка үшін тек біреуінен ғана азайтасыздар. Плюс үшін қарастырдық. Енді минус үшін қарастыра кетейік. Минус болса қалай болады? Қараңыздар. Синус x үлкен минус 2-ден 1 болсын. Яна, минус бар болсын. Біз қалай жасаймыз? Синус десе, бірінші синустың таңбаларын салып алайық. Плюс, плюс, минус, минус. Мынаның алдында минус тұр ғой. Демек, маған минустары керек деген сөз. Мінекей. Осы минустары керек маған асты. Мына жерде альфаны анықтау үшін минус деген таңба керек емес. Жалпы минус деген таңба тек қай жерден нүкте алам, соған ғана керек. Ал минус қарастырдық, минус ол бізде минустарды алу үшін керек. Ал мына санымыз, который ол бізге альфаны анықтау үшін керек. 2-ден 1 ол пи бөлінген 6 деп жазып қоямын. Мына минусқа уже назар аудармаймын, уже минусты ұмытыңыздар. Енді пи бөлу 6-на келіп, қараңыздар, менде мына 2 астыңғы, ол менде мына жерде мына 2 астыңғыға сәйкес қой. Значит, альфаның алдына минус қоя салу керек екен. То есть, мында альфаны көшіріп жазам, и алдына минус қоя салу керек екен. Ал енді мына жерден оқшыласатып шатасады. Пиға, то есть, пиға мына минусты қосып жүреді, оны қоспаймыз. Біз пиға қосамыз альфаны, то есть, мына пи бөлу 6-ны қосу керек. Пиға қосу керек пи бөлінген 6-ны. Сонда 7 пи бөлу 6 деген градус шығады. Мен мына 7 пи бөлу 6. То есть, бағана мына жер керек болғанда біреуге аз дедік, 5 пи бөлу 6. Ал мына жер болса, онда бірге көбірек. То есть 7 пи бөлу 6 дейміз. Екеуін қосамыз. Үлкен десе, осы линияның үстін шығарамыз. Үсті боялады былай. Боялған жерден сағат тіліне қарсы стрелка керек. Сағат тіліне қарсы, мінекей стрелка тұр. И 7 пи бөлу 6. Үлкен ба мынадан? Үлкен. Значит, жауапты жаза береміз. Кішісінен бастаймыз. Минус пи бөлу 6. Плюс 2 пи ен. Нүкте тұр. 7 пи бөлу 6. Плюс 2 пи ен. Жауап шықты. Енді синус x үлкен болсын. Минус түбір асты 2 бөлінген 2-ден. Допустим. Міне, былай, былай. Мына мысалдардың бәрін жазыңыздар дәптерге. Керек болады. Минус тұр. Значит, маған минустардан керек деген сөз. Мына жерден и мына жерден керек. Түбір асты 2 бөлу 2 деген жалпы. Альфасы оның 45, то есть пи бөлу 4 болады ол. Сонда мына жер минус пи бөлу 4, ана жер пиға қосамыз пи бөлу 4, сонда 5 пи бөлу 4 болады. Екеуін екі нүктені қосамыз. Енді араңыздар, үлкен деп тұр ғой, үлкен десе осының үсті боялады деген сөз. Осының үстін бәрін бояймыз. Боялған жерден сағат тіліне қарсы стрелка. Стрелка үлкен, значит, жауапты жаза береміз. Минус пи бөлу 4, плюс 2 пи ен. Кіші x, ол кіші 5 пи бөлу 4. 5 пи бөлу 4. Плюс 2 пен. Вот, есеп шықты. Енді біз үлкен емес, енді кіші дегенді қарастырып көрейік. Теңсіздіктер кішкен жеп жеңіл. Теңдеулерде анда формуларын жаттау керек қой. Бұл жерде алгоритм жаттайсыздар. Алгоритм деген неден кейін нені жасаймын деген логика. Соны жаттап алсақ болды. Қараңыздар, синус x кіші минус түбір асты 3 бөлінген 2 болсын. Мысалы, кіші уже. Минусы бар, демек қазір маған минустар керек болады деген сөз. Минустар керек болса маған минустардан нүкте сызып қоямын бетіп. Түбір асты 3 бөлу 2 деген бұл жерде альфа неше тең? Бұл жерде альфа 60-қа тең. Пи бөлу 3. Мына жер мен мына 2 жер, мына екеуіне сәйкес. Мына жерге минус альфаны деп жазамын. То есть минус пи бөлу 3 деймін. А мында біреуге көбіреге 4 пи бөлу 3. То есть пиға қосамыз ол. Енді осының кіші десе, осының асты керек деген сөз. Осының астын бояймын мен. Боялған жерден сағат тіліне қарсы стрелка жүргіземін. Стрелка үлкен болу керек. То есть мына минус пи бөлу 3 үлкен болу керек. А ол менде үлкен емес. Онда мен мынадан 2 пиді алып тастаймын. 4 пи бөлу 3-тен азайтайын 2 пиді. 3 ортақ бөлінгеніміз, 4-тен 6-ны жазсақ, минус 2 пи бөлінген 3 болады. Енді мынаның орнына 4 дейміз. Минус 2 пи деп жазамыз, просто айтып. Минус 2 пи бөлі 3 деп жазамыз. И ответті бастаймыз. Минус 2 пи бөлі 3-тен, плюс 2 пи ен-нен, бізде минус пи бөлі 3, плюс 2 пи ен-ге шейін.
мынандай кіші деп ортасына жазасыздар ма x-ті, или нүкте тұр қойып екі жағына жазасыздар ма, әркімнің өз еркі. Кому как без разницы. Енді қараңыздар, синус x кіші минус түбір асты 2 бөлінген 2 болсын. Иә? Так, былай-былай. Плюс, плюс, минус, минус. Шеңбер. Енді қараңыздар, плюс десе, ой, мынаның алдында минус тұр екен ғой, минус тұр ғой. Значит, маған минустар керек деген сөз. Мына жер керек, және мына жер керек деген сөз. Ал енді мен не істеймін ары қарай? Түбір асты 2 бөлу 2-ні қай градус екенін жазып алайын? Бұл пи бөлінген 4 деген градус. Екеуін қосамыз. Мына жер онда минус пи бөлу 4 болады. А мына жер 1-ге көбірек болады, 5 пи бөлу 4 болады. Кіші десе осының астын бояймыз. Боялған жерден сағат тіліне қарсы стрелка жүргіземіз. Стрелка үлкен болу керек, мына? Мына үлкен болу керек. Значит, мынадан 2 пиді алып тастаймыз. 5 пи бөлу 4-тен азайтамыз 2 пиді. Иә? Сонда 4 болса, онда 5-тен 4 8 алсақ, минус 3 пи бөлу 4 болады. Сонда жауап былай болады. Минус 3 пи бөлу 4 қосылған 2 пиен кіші x-тан ол кіші минус пи бөлу 4 плюс пиеннен. 2 пиеннен, то есть. Кстати, мен тек қана x үшін көрсетіп жатырмын. Егер мында бұрынғы теңдеудегідей 2x болса, онда кейін ответке де 2x жазамыз да мына жерге. Кейін бәрін 2-ге бөліп тастау керек болады. Бұрса бұрын теңдеулерде сөйтіп жасаушы едік қой, бәрін 2-ге бөліп тастаймыз. Сонда 4 пен 2 өтіп 8 болады мында. 3 пи бөлу 8 плюс пиен қалады мында. Кіші x ол кіші минус пи бөлінген 8 плюс пиен. Мына жерде тұрған аргументтің қандай болғаны бізге как-то не важно. Мынаған әсер етпейді, бірақ жауапқа кейін 2-ге бөліп тастау керек болады. Олай болса, қазір синустар үшін неке жазып қойдық. Енді қазір мен кітаптан, шашым түсіп отыр, не отыр. Олай болса, мен қазір кітаптан синустарға арналған бүкіл теңсіздіктерді шығарып шығайын. Окей? Так. О, мінекі аштық. Так, синусты іздік, синус, синус, синус. Алтыншы септе бар екен. Синус 3x минус пи дейді. 3x минус пи. Үлкен нөлден. Мына жерден пиді көріп тұрып, орындан алмастырайық. Пи бізде келтірудік емес па? Минусты оң жаққа лақтырып тастасақ, мына жер таңбауыз кетеді ғой. Пи минус 3x. Кіші нөл болып қалады, минусқа ар жаққа лақтырып жүрмін. Енді пида бізде сақталмай ма? Пидан азайтсақ, бізде ол екінші ширек. Ал синус екінші ширекте таңбасы оң. Значит, алдына плюс тұрады. Кіші нөлден. Осын шығару керек. Ал енді жігіттер қыздар, мына жерде тұрған 0 деген ол қай жерде болады? 0 деген бұл жалпы таңбалар қарама-қарсы жерде болушы еді ғой, есімізде ма? То есть мына жер 0 болады, онда мына жер пи болады. То есть 0 деген кезде альфа 0-ге тең ғой, короче, синуста. Мына пиға, мынанда альфаның орнына сразу 0-ді қойсам, мына жерге түседі. Вот. Пидан 0-ді азайтсам, пидің өзін береді, ол мына жерде тұрады. Бұл жерде екі нүктені уже қосылып тұр. Екі нүкте уже қосылып тұр. И кіші десе осының астын бояймыз. Иә? Боялған жерден сағат тіліне қарсы стрелка жүргізу керек. Бізге стрелка үлкен болу керек. Значит, мынадан пиді алып тастайық, то есть 2 пиді алып тастайық. Сонда минус пи қалады. Сонда мен мына жерде пи емес, минус пи деп қарастыратын боламын. Енді жауабын жазып көрейік. Минус пи плюс 2 пиен. Мынаның аргументі бар екен ғой, 3x деген. Нүкте түрде қылайық та, или давайте кіші деп жазайын, бүйтіп. Кіші 3x-тан ол кіші 0 плюс 2 пиеннен. Мына жерде 0 жазбай қойса болады қазір. Енді бәрін 3-ке бөлеміз бейтсін. Сонда минус пи бөлі 3 плюс 2 пиен бөлі 3. Кіші x. Ол кіші 0 жазбаймыз, 2 пиен бөлі 3-тен. Жауаппен тексеріп көрейік.
Бұл бізде 6-шы есебі. Олар жауапта бұндай жауап жоқ. Мұнда не істейміз? N тең 1 болсын деп ойлаймыз. Сонда N 1-ге тең болса, минус пи бөлінген 3 плюс 2 пи бөлі 3 болады, а мұнда? Сенатырмызды? Ал мұнда N 1-ге тең болса, 2 пи бөлі 3 болады. Сонда 2-ген қоссақ, мұнда пи бөлі 3 қалады. Периодын жазып қоямыз. 2 пи N бөлі 3 кіші x. Ол кіші. Мұнда 2 пи бөлі 3 шығады. Плюс 2 пи N бөлінген 3. Мен градус жазып қойдым. Сол кезде қарасақ атетке тура атетпен бірдей. Просто олар мына жерде біз пиді азайтып тастадық, 2 пиді азайтып тастадық қой. Олар наоборот мынаған 2 пиді қосқан деген сөз ғой. Ата ешқандай бір андай сверхновый есеп емес. Хорошо? Логикасын түсініп алсақ, былай қара беретін боламыз чисто. Окей? И синусқа жүрген зат келесі сабақта косинусқа да жүреді, тангенсқа да жүреді, катангенсқа да жүреді. Бәріне де жүре беретін болады. Келесі, 7-ші есепте бар екен синус. Синус 3x минус пи бөлі 4. Кіші 0-ден. Осын шығару керек. Қараңыздар, 0 десе, дәл жаңағы сияқты бұл. 0 десе, ол таңбалары қарама-қарсы жерде болады. Мынау пи, мынау 0. И кіші десе, осының астын бояймыз. Сағат тіліне қарсы стрелка жүргіземіз. Мынадан 2 пиді алып тастайық. Сонда мына жер минус пи қалды бағана. Енді жауапты жазайық. Минус пи плюс 2 пиен кіші мынадан 3x минус пи бөлі 4-тен. Ол кіші 0-ді жазбаймын да 2 пиеннен деп қояйын. Енді минус пи бөлі 4-ті оң жаққа да лақтырамыз. Плюс пи бөлі 4 қып оң жаққа да лақтырамын, сол жаққа да лақтырамын. Бірақ екеуіне де плюс пи бөлі 4 болып барады. Сонда минус пи плюс пи бөлі 4 плюс 2 пиен. Кіші 3x, кіші пи бөлі 4 плюс 2 пиен. 4-ті ортақ бөлімге келсек, минус 4 пи плюс пи. Минус 3 пи бөлі 4 болады. Плюс 2 пиен, кіші 3x, ауыл кіші пи бөлі 4 плюс 2 пиен. Енді бәрін 3-ке бөліп тастау керек. Сонда үстіңгі 3 пен астыңғы 3 қысар келеді да, минус пи бөлі 4 қалатында. Плюс 2 пиен бөлі 3 болады. Кіші x, ол кіші пи бөлінген 12, плюс 2 пиен бөлі 3. 7-ші есеп. Да, тура жауаппен бірдей. Жауаппен бірдей болып шықты. Бұл 7-ні өшіп тастаймын. Келесі есепті жазайын. Он үшінші есеп дейді. Синус x үлкеніне тең минус түбір асты 3 бөлі 2 депті. Синус десе, синустың таңбаларын саламыз. Плюс, плюс, минус, минус. Минус бар ғой, демек минустардан маған керек, осы жерден керек. Түбір асты 3 бөлі 2 десе, бұның бұрышы қанша? Бұл бізде 60 градус деген. Минус пи бөлі 3 болады мұнда, а мұнда 4 пи бөлі 3 болады. И үлкен десе осының үстін бояймыз. Боялған жерден сағат тіліне қарсы стрелка керек. Стрелка үлкен. Немен жауап тұрзамыз? Минус пи бөлінген 3 плюс 2 пиен кіші нетен x. А, мұнда бейді бояқ бояқ қоң. Ол кіші нетен 4 пи бөлі 3 плюс 2 пиен болады. Плюс 2 пиен. Немесе бізге жауапты бұлай да жазсақ болады. Минус пи бөлінген 3 плюс 2 пиен 4 пи бөлі 3 плюс 2 пиен. Не жауап шықты? Енді 17-ші есепті көрейік. Сол жерде тоже синус тұр екен.
синус 3х үлкен тұбырасты 2 бөлу 2 депті. Плюс, плюс, минус, минус. Тұбырасты 2 бөлу 2 десе маған плюстар керек қой мына жер. Бұл 45 градус, е? Пи бөлу 4, 3 пи бөлу 4. Үлкен десе осының үстін бойымыз. Сағат тіліне қарсы стрелка, стрелка үлкен, бәрі дұрыс. Пи бөлу 4 плюс 2 пиен. Айтя, нүкте түрмен жазып көрсетейін, е? Сонда 3 пи бөлу 4 плюс 2 пиен болады. Жай жақшы қоямыз, өйткені мұнда тең жоқ. Бірақ мұнда 3х деп жазып қою керек. 3х тиісті деп. Кейін 3-ке бөліп тастау керек бәрін. Сонда просто х қалады мұнда, х тиісті. 12 болады 4 пен 3 плюс 2 пиен бөлу 3. 3 пен 3-ке деп пи бөлу 4 плюс 2 пиен бөлу 3. Вот, жауаппен шықты. 17, е? Да, жауаппен тұр. Так, енді. Енді мен қазір лучше 35-ні жетіп тәтейін. Так. Просто қалған есептер мында 2х деп тұр, 2-ке бөліп тастаймыз бәріне. Как-то easy. Мына жерден 35 тәтейін мен. Синус пи бөлі 3 алу 3х. Үлкеніне тең тұбырасты 2 бөлі 2. Үлкеніне тең тұбырасты 2 бөлі 2. Х-тің алдында минус тұрғы, орындарын алмастырамыз. Алмастырсақ, ажақшаң алдында минус шығады бетіп. 3х минус пи бөлінген 3. Үлкеніне тең тұбырасты 2 бөлі 2 деп қояйық. Мына минусты алып, оң жаққа лақтырып жібереміз. Синус 3х минус пи бөлі 3. Онда кіші не тең болып кетеді. И оң жаққа минус деген таңба келеді. Тұбырасты 2 бөлі 2. Енді қараңыздар. Осы жерден теңсіздікті шығарып бастаймыз. Плюс, плюс, минус, минус. Минусы бар, демек маған минустардан керек деген сөз. Бояқ байымыз оны. Неге бойым екен? Тең бар ғой. Тұбырасты 2 бөлі 2 ол 45. То есть минус пи бөлі 4. Мында 5 пи бөлі 4 болады. Біреуге көп болады. 5 пи бөлі 4. Пи плюс альфа ғой. Әнжет тұр. Енді біз екеуін қосамыз. Кіші десе астын бойымыз осын. Бойылған жерден сағат тіліне қарсы стрелка жүргіземіз. И осы жерден мынадан 2 пиді алып тастайық. 5 пи бөлі 4-тен алып тастаймын 2 пиді. 8 минус 3 пи бөлі 4. Сонда 5 пи бөлі 4 емес, минус 3 пи бөлі 4-ті қарастырамыз. Енді жауапты жазып бастайық. Минус 3 пи бөлі 4 плюс 2 пи n периоде. Кішіне тең аргументта келіп көшіреміз. 3х минус пи бөлінген 3. Ол кішіне тең минус пи бөлі 4 плюс 2 пи n. Минус пи бөлі 3-ті екі жақты лақтырайық. 3 пи бөлі 4 плюс пи бөлі 3 болып келеді. Плюс пи бөлі 3 плюс 2 пи n. Кішіне тең 3х. Ол кішіне тең пи бөлі 3 арбарса пи бөлі 3. Алу пи бөлі 4 болады, плюс 2 пиен. 4 пен 3-тің ортақ бөлімі 12 ғой. 3-ті береміз, 4-ті береміз. 9-дан 4-ті азайтсақ, минус 5 пи бөлінген 12 қалады. Плюс 2 пиен. Кішіне тең 3х. Ол кішіне тең. Мынаған 4-ті берем, мынаған 3-ті берем. Пи бөлінген 12 плюс 2 пиен. Енді 3 деп тұрғы, бәрін 3-ке бөлеміз. 3-тен 1 деп жазып қояйық. Сонда 12 мен 3 36 болады. Минус 5 пи бөлі 36. Плюс 2 пи n бөлі 3. Кішіне тең х. Ол кішіне тең. 12 мен 3 көбейтіліп, бізде 36 деген сан болады. Плюс 2 пи n бөлінген 3. Мінекей, шықты. Жауабымен тексеріп көрейік. Жауабымен тексеріп көрейік. Так, 35-ші есеп екен бұл.
5 пи бөлігі 36, я шықты. Все, круто. Олай болса, соңғы 41-ші септі көрсек. Я сосын, бұны да аяқтайық. Енді синус менде 41 де тұр екен. Ну, қалғандары косинус, тангенс, катангенс бар дегендей 41-ші есеп. Синус 2х минус 1. 1 үлкен минус 1 бөлінген түбірас 2. Осын шығар дейді. Мынау жалпы иррациональдан құтылсақ түбірас 2 бөлу 2-ге тең. Плюс, плюс, минус, минус. На маркер жазбай жатыр. Өзін өтеді деп есептейік. Мына минусы бар екен. Минусы бар болса, значит, маған минустардан керек деген сөз ғой. Мына жер керек, мына жер керек. Түбірасы 2 бөлу 2 ол 45 қой. Минус пи бөлу 4, а мында 3 пи бөлу 4. Екеуін қоса қоямыз бітіп. Үлкен десе, осының үсті керек деген сөз. Үстін бетіп бойымыз. Сағат тіліне қарсы стрелка. Міне. Үлкен қо стрелка. Үлкен. Знаеш, жауапты жазы береміз. Пи бөлі 4 плюс 2 пен. Кіші 2х минус 1-ден. Ол кіші 3 пи бөлі 4-ден. 3 пи бөлі 4 плюс 2 пен. Енді. Минус 1-ді 2 жаққа плюс 1-мен лақтырайық. Минус пи бөлінген 4, плюс 1 болып барады. Плюс 2 пен, кіші 2х, ол кіші. 3 пи бөлі 4, плюс 1, плюс 2 пен. Енді 2-ке бөліп тастайық бәрін. 2-ке бөліп тастайық, пи бөлінген 8, 1 бөлі 2, плюс пен. 3 пи бөлі 8, плюс 1 бөлі 2, плюс пен. Осында болады екен жауабы. Қазір көрек кітаптың артындағы жауаппен келема бұл. Бұл 41-ші есеп. Е, жауаппен бір де болып тұр. Олайса, жігіттер қыздар, осымен біздің синустарға арналған тригонометриялық теңсіздіктеріміз аяқталды. Барлықтарыңызды тамашалап көргендеріңіз үшін рахмет. Осымен синусты аяқтадық, енді косинусқа кеттік, келесі сабаққа кеттік бірінші.